Ал қазақстандық құтқарушылар жойқын жер сілкінісі болған жерде жедел іздестіру құтқару жұмыстарын жалғастырып жатыр. Төтенше жағдайлар бірінші вице-министрінің айтуынша оқиға орнындағы жағдай күрделі. Құтқарушылар үйінділер арасынан адамдарды аршып алу үшін қажетті шараларды қолданып жатыр. Бұл ретте әкелінген құтқару жабдықтары да қолданылды. Гизантеп қаласының Ататүрік көшесінде екі нысанды бөліп, топты екке бөлініп жұмыс істеп жатырмыз. Мынау құтқару операцияларын жаңағы мынау құлаған үйлердің бәрін қарап, арасында қалып қойған адам бар ма екен, және мәйіттер болса да оны да тауып алып шығуды міндеттеп отыр. Бір тобымыз 30 адамдай бір нысанда, екінші тобымыз 10 адамда, 10 адам үш екінші нысанда ол құтқарушылармен бірге қосылып жұмыс істеп жатыр. Мына жерде бүкіл күш құралдар бар, арды билеп келген волонтерлар тамақ жағында осы күн ұйымдастырып жатыр. Қаланың әкімшілігі де осы орында бізбен бірге қастарымызда.